Сәлем. Әкім өзі деме кен? Әкім өзі кімдер өйтейін? Айдар деп айта беріңіз. Қасым атадан десеңіз біледі. Шамалы күте тұрыңыз, аға. Дәрет. Есім Айдар болады. Бұйырса осы ауылда жұмыс істейді. Хадиша. Есіміңіз күшті екен, Хадиша. Сеңіз болады. Рахмет. Тұр. Әй, өй, осы қайт етсе, осы арақ ішіп ап қоймаға кеп жататын не сенің? Әй, не деген сұмдық мұнау? Тұра тұршы, қыз басым. Әй, не жатсы сен? Әй, не істейін енді мен? Қойшы, айта өрмеш, қыз басым ауыр батыр. Әй, айналып бөтейін ау, Мәдібек, әй, сен... Ей, сен дардай азаматысың қой, болды қой еді. Қойсаң шым науын, түсімдік қой мұнау. Болды қойдың. Жатыр мен, не істей мен, жатырым. Ей, сен, менің үйіме кеп неге жатпайсың? Сен үйіне бардың құт жоқсың қой өмір бақы. Ай, ек қызыңан ят. Үйті ол сен үйің емес, Айсаран үйі. Ей, тіліңмен жағыңыз сүйіне Бәле болды ғым, Нотейка. Папа шықым, арғым. Адам болмайсын, деп еді. Баш жазатын бұрнесе. Бар еді ғой. Ол кісі айтса, жаман болсын деген жоқ болсын. Жаман айтатын ғой бағы. Отбасын ойран болып тұрғанда мұна жатсың, десең арағыңды ішіп мына жерде, а? Біле білсең, мұна жылы-жылы сөйлесең, жылан әнінен шығады, дейді. Қалауын тапсаң, қарда жанады, дейді, білесің бе? От, осы жерім саған тартпапты. Басында ұртпа, әйелімен тіл табыс бар. Жәрет қыш, айта өрмеші. Онсызда барайын деп атқам. Бес бас жазу Жүр, үйіңе барасың да, келінжанмен тіл тапсасың, құтың ба? Келінжан жақсы адам, саған қарағанда ақылды ол. Әй, қайдам, келінжан болмады. Бір жағынан қыз өзіме обал жоқ. Бұлай қарай жүр. Қанеш, обал жоқ. Арақ шетін адам кім жақсы көрсін, назым?
Абайлап түсіп жүрді. Таң атып өтті ғой уже. Абайла. Әй, тұрсай бұлай. Жүр. Жүрсін дейді ғой. Бірден сұрау керек. Не сұрасам болады? Жұмысқа орысқан адамға не керек? Ай-ай-ай, біліп ап кет, біліп ап кет. Әйтпесе қазір жұмысты отыра алмай қаласың ғой. Күләш, осындай кезде осылар да шықпай қалады екен. Не болды? Кімді іздеп жүрсің сен? Ой, Айсара тәте. Қалыңыз қалай? Амандасатын уақытым жоқ мен. Қайда сықтыңыз? Не болды? Ой, не болмады деп сұрамайсың ба? Айтыңызшы. Әй, анам, Мәдібек пен Балқия ғой. Мәдібек пен Балқия? Асқара. Алардың отбасын тас салқан шығайын деп жатыр ғой. Біресе Асқар мен Асу. Енді Мәдібек пен Балқия. Әй, Балқия. Сен ана скелет Валяға бола кете бересің ба? Женіліп? Ешкімнің ештеңесі кетпейді сен кеткенде. Анау, Мәдібек басқа әйел алып келеді, апам қабылдайды оны. Білесің ғой, кетпе. Мен айтатынның бәрін айттым ғой. Қолымнан келетінің бәрін жасадым. Өзі ғой кеткен. Жүр асылым, маған шай бер. Біраз тірлік бітірдім мен бүгін. Айдар деген сен ба? Иә. Қасым атадан. Иә. Колледж бітірдің? Музыкалық колледж бітірдің. Жас көрінесің, ұқсамайсың. Мектеп оқушысы сияқсың 11 сыныптың. Мына шашы өзің шашың ба? Иә, өзім шашым. Айналайын Айдар. Мәдениет үйінде жұмыс жасау оңай емес. Сен неше түрлі талантты балдар жинауларың керек. Солармен бірге гастрольге шығуың керек. Біраз ел таныту керек, жер таныту керек. Қолынан келеді ғой. Қолымнан келеді аға, ойындамаңыз. Мен өзім түрлі музыкалық аспаптарда ойнаймын, драматургиядан да хабарым бар. Барынша ауылға қызмет етемін ғой аға. Пысық жігіт екенсің. Сен барда хатшы қызға барда барып арыз жаз, қалам алды, арыз жаз. Үш ай уақытша мерзімге жүрсін жұмысқа алайық. Дәрет. Айдар ма еді? Иә. Зарат кім бар ма? Жоқ аға. Дәрет, онда мен шыға берейін, иә? Енді шығарып салайын енді. Жоқ, негізі. Дәрет, рахмет аға. Шашы қызық екен не? Колледжде оқығандардың бәрі шашы сондай болады ма? Шыны менің кеттің бе, алдыртына
Жалындым, өлердегі сөзімнің бәрін айттым. Зерлеп тұруға шақ қалдым. Аттап өтті де кетті ғой. Кеткісі келіп жүрген ғой оның, о бастан. Сіздің бұл жерде дым кінәңіз жоқ. Тойымналар да қарқылдап болмады ғой түп басым сынып отырғанда. Уайымдамаңыз, ауырып қаласыз бостан босқа. Ол балқия қайда барады дейсіз, іздеп келіп атқан бір төркіні жоқ. Сыймайды ол баласымен. Балалай елкімге сияды? Төндірмеші. Амансыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Күләш. Апа, айран бере тұрасыздар ма? Асылым. Әй, асылым. Күләш қайран құйып бер. Апа, балқия жеңшеге қиын болған екен, е? Естіп жаман болып қалдым. Әйел заты болғаннан кейін кішкене жаның ашиды екен да. Балқияға не болыпты? Бүкіл ауыл шолып жатыр. Ағай бір орыс әйел кетіп қалған дей ма? Не дейді? Оны кім айтты? Айсара тәте айтты деді. Мен? Иә? Мен қашан айттым? Апа, мен ешкімге ештеңе айтқан жоқпын. Мен үйдің әңгімесін сыртқа шығармаймын. Мен қалай мен біреуге айтамын? Сіз айтпасаңыз кім айтады? Дүкенші әйел айтты, сіз айтып кетті деп. Сендер дүкенші әйелге сене бермеңдер, ақымақсыңдар ма? Конечно, ол айтады. Не Айсара тәте? Мен басқа ешкім білмейді ғой. Айтқан жоқпын мен, апа, маған сеніңіз. Сыпсың, сыпсың етіп осы өсектеріңді қашан қоясыңдар? Қашан айттым мен, Күләш, дәлелің бар ма? Мағезінше әйел айтқан әйел сенді. Жоқ, мен саған өзім барып айттым ба соны? Жәрет болды. Асылымдардың кінің жанында балқиянық ойнамай қалды ғой. Асылымдарға не болды? Есімедіңіз ба? Жоқ. Асқар кеше қасыматтан үйіне келген қонақтарды ұрып тастаған дейді ғой. Бірақ нақтысын білген жоқпын. Айтатын өсенді нақтылап айтшы, нақтысын білмесең не сапырылыстырып тұрсың? Айран қайда? Жоқ, Айран. Асылым, алып келме. Күләшқа іші ауырып отыр екен, кетейін деп отыр. Біздің үйде нан жейсің, айран ішесің, еще өсектейсің. Бопты онда. Отырмайсың ба? Сауықшылай елді. Саршылбек. Надайыл бар ғой, зиядадан құтылдық па десеген осы шықты ғой. Саламатсыз ба? Қорқмаңыз, сәбитім ғой дұшыдан беретін. Я тыңдап тұрмын. Мен бір қалай айтсам екен, бір шепетильный вопроспен келіп отқан ем. Иә, иә, айта беріңіз. Бізге доп керек еді тағы да. Соңғы рет қашан алып едіңіздер? Қашан? Оу, екі ай алдын алғанбыз ғой. Тез тозатындай не істеп жатырсыздар сіздер? Енді апай, тез тозатын болғанда балдар жарысқа дайындаймыз. Енді кішкентай балдар орады, ойнайды, жел шығады дегендей тозады ғой. Сіздің есеп беруіңіз бойынша мектеп тек еркін күрестен ғана жарысқа барады екен. Оның өзін сіз емес, Асқар Темірбекұлы апарады екен. Сіз айтып отырған доппен қай жарысқа дайындалып жатырсыздар? Ой, апай, енді баскетбол деген еркін күрес емес қой. Оған әжептеуір дайындық керек. Бұнысынан неге осы асқар-асқар дей бересіздер? Бары, сол болғансын айтып отырмын. Мен сізге айтайын, между прочим, апай, сол мақтап отқан асқарларыңыз балалардан ақша жинайтынын білесіз ба? Ол заңға қарамағайшы қой. Біріншіден мектепке, екіншіден сіздің атыңыз қоса кір келеді. Мен соны ескертіп қояйын жалпы. Дәлеліңіз бар ма? Енді дәлел болғанда естігенімізді айтамыз да енді, апай. Онда боссыз. Кешіресіз. Айтқандай тағы бір нәрсе айтысылайын деп ем, апай. Енді
қанша деген ыңғайсыз болса да енді Асқарға айтып қойыңызшы апай, өтініш Асқарға мен айтты демей-ақ қойыңызшы. Ай, көрші ауылдың балдары бізбен жарысқысы келеді екен. Жақында жолдастық кездесу болады. Сол кезде жарысасыңдар. Өткенде біздің балдар баскетболдан жеңіліп қапты. Біз есемізді қайтармасақ болмайды. Жеңу үшін не істеу керек, Арман? Жаттығу керек. Дұрыс айтасың. Жаттығу жасау керек, еңбек ету керек. Таңертең жүгіріп жүрсіңдер ма? Бәріміз емес, Самат екеуміз ғана. Сендер неге жүгірмей жүрсіңдер? Ертең, таң ертең мен де сендермен жүгіретін болам. Бәріміз жүгіреміз. Түсінікті ма? Иә. Аджимая, давай. Тез, тез, тез. Бір, екі, үш, төрт, бес, бес жарым. Балхия, сәлем. Сәлеметсіз бе, Ақбаралын Әлібай қызы? Сәлеметсіз бе. Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Әкеңіз ана қолында алыңыз? Жоқ, қажет емес, ауыр емес. Әкеңіз, әкеңіз бауырыңыз? Жоқ, жоқ, жоқ. Беріңіз, беріңіз, беріңіз. Әкеңіз. Жақсы. Қоймай қойдыңыз ғой. Ие. Көмектесіңіз ғой. Алып та беріңіз, әкеңіз. Екі рет келіп жүргенше, бір ақ рет келіп, бәрін алып кетейін десем, ауыр болып кетті. Иә, іштеңе етпей шығарып саламын. Айтпақшы, Қылышбек әлгі Асқар деген жігіт сіздің туған ініңіз бе? Туған інім ғой. Иә, ол үйдің кежесі ғой. Не болып қалды оны деген сұрадыңыз? Жай, әшейін. Енді мен сізге Асқар жайлы айтып берейін. Мына біздің Асқардай анау клеткінің ішіне кіріп алып төбелеседі ғой екі кісі. Қалай еді? Күрес, төбелес, бокс. Жоқ, күрес емес, әлгі не ғой, ережесіз жекпе жек. Сол бойынша әлем чемпионы ғой бұл. Иә, ой, біздің Асқардай кезінде сонау американды да шулатып келді ғой. Е, Индира, не былықтырып жүрсің сен? Айтқан әңгіме неменеге жұрттың бәріне жайып тастағансың? Мен саған айттым ғой, тіс жармашы деп. Адам сияқты әңгімелестік қой екеуміз. Ешкімге айтпа деп қашан айттың сен? Ә, айттым ғой мен сол жерде, Индира, айтпашы ешкімге деп. Ана байына ие бол сен. Мен байым не істепті? Менің байым Мәдібек емес, мен сенің байың туралы айтпай, түсіндің ба? Қазір асыл бөлесің сен. Айсара, қарызым қайтар десің. Қарызымды қайтармайын, вот жеткен жеріңді аласың енді қарызыңды. Тауыпсыңдар сендер май шелпекті. Еще өсек айтасыңдар, сен қарыздарыңды қайтарады екен, қымбатты ала еще. Мен бәрін білем, Валя. Мен саған бәрін түсіндірем. Ал, түсіндір. Айт. Тыңдап тұрмын. Балқия. Мәдібек сені жақсы көреді. Шын айтам. Күлкімді келтірмеші, Валя. Сен білесің бе бұндайды не дейді? А? Бұндайды сатқындық дейді. Сен барып тұрған сатқынсың, Валя. Енді Мәдібек екеулеріңнің махаббаттарыңа ешкімде еш нәрседе кедергі болмайды. Өйткені біз ажырасамыз. Жоқ, жоқ, Балқия, тыңдашы мені. Иә, біз, мен саған қиянат жасадым. Бірақ бәрі бітті. Енді... Не енді? Не енді? Айтшы, а?
сендер өтірік ақмақ бола қаласыңдар. Бәрін ойындайсыңдар. Ал мен не істейм, айтыр? Ваня, мен не істейм? Менің үстім күйіп бара, түсінесің бе? Мен қалай ұмытам болдар, сен айтыр, Ваня. Әлде бір дәрі бар ма? Бен сонда бір дәрі болса, осын бәрін ұмыттыратын. Неге үндемейсің? Жауап жоқ па? Жауап жоқ, иә? Валя, мәселе Мәдібектің басқа әйелге барғаны емес. Сенің оны қабылдағаныңда мәселе, түсінесің бе, Валя? Сен мені қанша жылғы жақын құрбым болдың. Мен саған сендім, білесің бе, мен саған сендім, ой. Кешір. Қалай ғана менің бетіме қарап жүрдің, а? Қалай ғана? Ұятсыз. Сендер ұятсызсыңдар. Мен сені еш қашанда кешірмейм. Құтың ба? Өйткені сен біреудің отбасын бұздың. Сен ардан аттадың. Енді менің де, менің баламның да көз жасы Мәдібек екеулерінің мойнында. Осыны есіңде сақтап ал, құтың ба? Енді көрмеген сен бол, Валя. Сол. Соған бола ма? Қасым, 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 әу-әу-әу-әу. Қалың қалай, а? Әй, не істеп жүрсің? Бүкіл әлемге ырза болып, а? Тамаша, өзің қалың қалай. Қайда шауып бір жатсың? Тым болмаса, сенің өміріңнің тамаша болған тамаша. Әй, жүрміз ғой біз қартайған шағымызда. Әні бір пилім бар еді ғой, тұ, 10 жыл жүрген шаны. Келін жан? Жоға. Санта Барбара болып жүрміз мен. Естідім. Қиын болған екен. Бірақ үйге бара алмадым. Қайтып барам. Солайды. Мынау. Отырайықшы кішкені, шаршып кеттім, белім ауырып кетті. Ой-бой, ой-бой, ата сақал аузыңа түскенде. Мынау өңкей шіріктерді тиятын бір сөз таппадың ба? Қасым ау. Ох. Күлім қанды талап жеп қойса да қарап отыратын сұрың бар. Әй, сонда маған көрсеткен жақсылығың, елдігің қайда, а? Күлім қанды өйінді мен қалай біреудің отбасына? Қасым, ау, Қасым, сарсанға салынып, Мына басымды қайда соғатынды білмей дал болып жүрмін, Қасым, ау. Қасым, ертең бар ғой, бір жерде қақ болып, өліп қалатын болсам. Маған жасаған соңғы жақсылығың болсын. Күлім қан, балаларының ортасына түсіп, өліп қалды деген сөз тарамасын. Күлім қанау, саған не болды? Не айтып отырсың? Саяқ сылдырамай тұрмайды. Қазір ұрсат, қазір тат оласат. Балдарға араласпай тұншы отырсаш. Солай болса жақсы ғой. Онда
бір жерін қысып, ғана тұншы отырмайын ба? Міне. Айтпақшы, қайда барасың? Ауданға. Қаласаң мен де онда? Жоқ, сен қал. Келінмен барып, жеке сөйлесің керек. Кезесем бұл ғой, атамай. Көріскен шай. Жақсы, жақсы, жақсы. Енді қайтсын. Істемейтін сияқты ма мұны? Қылыш! Ау! На таразға тұрып көрші, істемейтін сияқты ма? Дұрыс көрсетпей тұр ғой. Не қалып болды? Істеп тұр ғой мұны? Мен тағы да үшке ұлатыс таппын. Қалай арқытайсың осы сен? Нервыма тимеш ваше? Не болды? Айсыра, сен немене осы таразмен алысық қалдың ей? Арқытамай қош, осы тенен күшті. Тура тепсең темір үзесің. Андағы жұдырықпенен біреу дұратын болсаң, тура адбивной жасайсың. Кетші, нервыма тимей, қылыш, кетші. Андағы көп шыға бермеші, сындырасың. Айналайын, бала мен көзімнің қарашығы. Сағынып қалдың ғой өзіңді. Апа... Қазір. Оу, мен саған бар ғой тыққан кәмпиттерім бар. Алда балалар мен ойнап келдірей ма? Тез бар. Айналдым, айналдым. Апа, сіз... Мен... Мен сендерің көй-көйлерің біткенше мен осылай. Кәрі сүйегімді сүйретемді жүрем. Сіз бекерге әуре болған? Әуре болған өзім. Оған сенің арқан қайыспасын. Отыр, балқия. Отыр. Отыр да. Менің сөзімді бөлмей. Мұқияттың да. Мейлі, ренжі маған ренжіме, кешір мейлі кешірме. Ақиқат сол. Мен бір сені ақмақ қылайын деп. Не бір алдап сұлап ұстайын деген ойымнау бетте иненің көзіндейде болған емес. Менің баруайымым. Немерем, сол жетім қалмыз екен дейім. Отбасы бүлінбес екен дейім. Ал, ажырас. Ал, Түркініңе кет. Онда да көз түрткі болып жүрерсің. Болмаса тағы бір байға тиерсің. Ол да еркек, ертен ол да қылық шығармасына кім кепіл? Мәдібекте, балқия кетті екен деп қарап қалмас. Ертен ол да бір шөп жүлкен алып келер. Жаным-ау, екі ортада бала сорлайды. Соны ойладың ба? Қысқасы. Мен сен алып кетуге келдім. Ортамызда бол. Ойлан, сарала, ертен кетіп қалып, қайтып келгенше, бүгін босағаңда, ойыңды жинақта,
сосын. Кетем десең, оны да көрерміз. Апа, көңіліңізге рахмет. Сіздің айтып отырғаныңыздың бәрі дұрыс. Бірақ мен бара алмайым. Балқия. Мен сенің алдыңа бірінші рет келдім. Сөзімді жерге тастама, Балқия. Апа, мен қалай барам, айтыңызшы, мен қалай барам. Айтарын айтып, апа, қалай барам мен. Болды, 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 айналайын. Болды, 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 айтып, қыпын көзгір, қыпын көзгір, болды. Жақым сол, болды. Болды. Мен ештеңе де естігенім жоқ. Көкем ай, емес бөтен ай, осылай қыл деп ән салсам, шоу айтыстың сәнеді. Таныс демес талантты бағалайдым, хабарымның арнасы сен ғанасың, ай қаяқа. Әр қазақ толық адам болам десе, Абайды толығымен оқу керек ай. Сені көріне жас келіп жатыр, айыпқа бермайсыздар. Сыйлықтың кереметі осы болып тұр деп, сен ұққыр жауап берді. Не боп кеткен жездемнің інілері ай. Іздеу керек болды ғой, басқа қызды ұбай. Бір қазақ бір қазаққа тіс қайрамай, намысын қайрай берсін бір-бірінің айы. Айтыста, жексенбі, 19:00-де хабар арнасында.